2016 жылдың 5 маусымы. Ақтөбе көшелерін қанға бояған террорлық акт. Бейбіт тұрғындардың өмірін қиған қаралы күн. Ізін суытпай 18 шілдедегі оқиға бүкіл елдің зәресін ұшырған еді. Руслан Күлекбаев Алматы көшелерінде полицейлерге оқ жаудыра бастаған. Ал 2011 жылы Қазақстанның 7 бірдей қаласында лаңкестік әрекеттер жасалды. Алғашқы теракт мамырдың 17-сі күні болды. Ақтөбенің 25 жастағы тұрғыны Рахымжан Мақатов Ұлттық қауіпсіздік комитетінің Ақтөбе облыстық департаменті ғимаратында өзін өзі жарып жіберді. Жанкешті мерт болып, 3 адам жараланды. Алғашқы теракт жасалғаннан бері 9 жыл өтті. Көптеген сарапшылар Қазақстанда лаңкестіктің бар екенін сол күні-ақ белгілі болды дейді. Шын мәнінде терроризмді белгілі бір ұлтпен дінмен байланыстырудың негізі жоқ. Бейбіт тұрғындар өмірін жалмаған террорлық акт жасаушылардың діні мәзһабы болмайды. Өкінішке орай, қазіргі таңда тіпті осыдан алыс бола тұрған қазір осындай адасушы ағымдар бар. Бізде қазір оны арамызда да көрініп жатыр. Құдай сақтасын, Ақтөбедегі болған оқиғалар, Тараз аймағында болған оқиғалар бұның барлығын, яғни бұлардың теріс пиғылда екенін көрсетіп жатыр. Себебі діннің ең үлкен принциптарының бірі өзге біреуге зиян тигізбеу. Өзге біреуге зиян тигізбеу. Ла икроха фид-дин. Дінде зорлық жоқ. Мысалға жаңағы Мұхаммед ибн Абдул-Вахабтың қазір заң бойынша тыйым салынған бірнеше кітаптары бар. 3 негіз, 4 қағида дейді. Орысша 4 принципі деп айтады жаңағы. Орысша жаңағы арабша китабу таухид книга единобожия деп дейді. Деп айтады. Осындай бір кітапта что разрушает ислам деген навақидул ислам исламды не бұзады және де кашфу шубухат күмәнді нәрселерді ашу деген осындай бір кітаптары заң жүзінде де уже міне тыйымға салынды. Бірақ бұл адамдардың өздерінің идеологиясын таратуды тоқтатқан емес. Сол үшін кітаптардың сыртына Мұхаммед ибн Абдул-Вахаб деген атты өшіріп тастап, оның орнына жаңағы Сулейман ат-Тамими деген сияқты ол кісінің басқа бір есімдерін атып жазып қойып отыр. Енді арабтардың аттары ұзын болады ғой. Сондай кітаптар арқылы таратып келе жатқан жайлары бар. Теріс ағымға ерушілердің діни сенімі мен ұстанымы біздің қоғам мен мемлекетке қарсы агрессиялық сипатта екені белгілі. Ал адам баласының бойында қалыптасқан бұндай көзқарас түбі теріс қимылға айналуы әбден мүмкін. Елімізде және шетелде дін негізінде болып жатқан оқиғалар осының айқын дәлелі. Террорлық қимылдарға кез келген ұлттың өкілі, кез келген діннің атын жамылушы безбүйректер баралады. Өкінішін, кегін, тағдырына мойынсынбауын террорлық топқа қосылумен ақтағысы келеді. Лаңкестікке қарсы күрес жүргізу барысында қауіпсіздік тақырыбының маңызымен сыртқы саясаттың адам құқықтарына, демократияға, плюрализмге, заң үстемдігіне қатысты маңыздылығын ескеру басты мәселелердің бірі. Бұл енді біздің келіп шекарамызды алып жатқан жоқ. Бірақ енді біз бұл ұлт үшін де, мемлекет үшін де үлкен қауіп төндіретін мен дүниелер деп есептеймін. Жалпы мемлекеттің қауіпсіздігі, отбасының қауіпсіздігінен басталады. Бұл енді көп жағдайда жат пиғылдағы адамдардың ең басты мәселесі бұл отбасыларын ойранға салып жатыр. Бір әулетке келіп жаңағы үйіп отырған әулетті бұзуды, үйіп отырған әулеттің жаңағы ішіндегі отағасын, отанасын жаңағы өздерінің жаңағы ішкі идеологиясы арқылы өздеріне бұру арқылы. Белгілі болғандай Қазақстанда террористік қылмысқа қатысты тергеуге тартылғандардың 55% 17 мен 29 жас аралығында, ал олардың 36% 25 жасқа толмаған болса, 35%-ның жасы 30 бен 39 жас аралығында. Террористік қылмыс жасалған уақытта топ мүшелерінің жасының ең кішісі 17-де, ең үлкені 48 жаста болған. Қыз-келіншектердің қара киініп бетті тұмшалап жабылу салт-дәстүрімізге қайшы дүние. Қара киім, ниқап мәселесі туралы көпшіліктің пікірін біліп көрдік. Енді ол тұмшаланып кию деген жалпы атауымызда бұрын болмаған. Менің өзімнің ойымша бұл дұрыс емес. Өйткені қазақ өзі ата бабаларымызға келе жатқан салт дәстүріміз бойынша өзі қазақтың әйелдері, аналары қазақша киініп өздерінен ұлттық киімдері болған. Негізі олай дұрыс емес қой, ондай біздің дәстүрімізде жоқ қой, біздің қазақи дәстүрімізде жоқ ондай. Қазір енді қазіргі таңда сол қара жан болған қара киетін қыздар көбейіп кетті. Менің ойымша ол діни сауатсыздықтың нәтижесінде болып жатқан жайттар деп ойлаймын. Жалпы қазақта қара кию бұл қаралы кезде ғана қара киім киген. Оған менің ойымша заң тұрғысынан тыйым салу керек сияқты.
Алғашқы кейіпкеріміз Анар Құлзақованың бауыр еті баласын күткеніне 5 жыл. Бақытын басқа жақтан іздеп, Шам еліне кеткен ұлын ойласа, көкірегі қарс айырлады. Терістіннің жетегінде кеткен жалғызы Нариман не тірі екені, не өлі екені белгісіз. Ол оразаның соңғы 10 күнін мешітте өткізем деп анасын алдап, баласы мен жұбайын алып, Түркияға кеткен. Кейін соғыстың ортасынан, содырлардың арасынан бірақ шыққан. Мама деп кіріп келе жатса, мен не істеймін, бірінші қадам не болады деп елестетем де. Мұжым бәлкім сүрді жүрегім жарылып өлерім екен деп. Мен қандай ақыл айта алам? Өзім баламды ұстай алмасам жерде. Әйтпесе өзім дұрыс тәрбие бере алмадым шығар. Жұмыс деп жалғыз, ол кішкентай болды. Дарып кетесің, жұмысқа жалғыз қалады, кешке келесің. Сол кездерде енді дұрыс көңіл бөлмеген шығармын. Оны ананы да ойлаңдар деймін да, балаларға айтамын да. Сондықтан анамен ақылдасу керек. Ламия Мұстафаева сол күндерді қорқынышпен еске алады. Өзінің тағдырын терістен өкілімен қосқан кейіпкеріміз небір тұрмыстық зорлық-зомбылықты көрді. Қателескен күндердің бұлты сейіліп, қазір де бала шағасының бақытын тілеп отырған ананың тұрмысы қалыпты жағдайға түскен. В своей жизни я была два раза замужем. Мен осы уақытқа дейін екі рет тұрмыста болдым. Сол бір ауыр кезді еске алғым да келмейді. Көптеген қиын сәттерді басымнан өткердім. Тұрмыстық зорлық жан дүниемнің де мінезімнің бұзылуына да әсер етті. Олар сырт көзге ешкімге зияны жоқ қылшылық етушілер боп көріну мүмкін. Шын мәнінде бәрі басқаша. Әйел затын оларға көк тиынды құны жоқ. Біз жарты жыл тұрып ажырасып кеттік. Анығында ол мені өз ағайындарының тойында әпкемнің үйіне тастап кетті. Жылдан кейін оның ағасына тұрмысқа шығып, екі ұлды дүниеге әкелдім. Сол екі жылда мен көрмегенді көрдім. Есімнен таңған шаруатын. Ол кезде аяғым ауыр еді. Ислам әрқашан дәстүрге негізделген, ешкімге зияны жоқ дін болуы тиіс. Ол жерде ешкімді ештеңеге мәжбүрлемеуі керек. Бәрі жүрек қалауымен болуы тиіс. У каждого на это должно быть своё мнение. Осының өзі радикал террористік топқа тартылғандардың басым бөлігінде арнайы діни сауаттың болмағанын көрсетеді. Тіпті терроризмнің жетегінде кеткендерде бұл салада толық түсінікте қалыптаспаған. Бұдан бөлек, зерттеу мәліметтеріне қарағанда, террористік топтарға қатысушылардың 73% жұмыссыздар болса, тұрақты жұмысы барлар 26% құрапты. Біздің бауырларымыздың осындай ағымдардың төңірегіне кеткен себептері әртүрлі болады. Бірақ ең негізгі себептерінің бірі өкінішке орай діни ақпараттарды өкілетті органдардан немесе ресми түрде қызмет жасап жатқан мешіт қызметкерлері немесе медресе ұстаздарын алмағандықтан өкінішке орай біздің көп жастарымыз түрлі ағымдардың төңірегіне жетегіне кетіп жатқан жайттар бар. Енді оларды қайтару барысында жалпы теолог мамандар, исламтанушылар көп жағдайда жалпы сөйлесу барысында оларға альтернативті екінші басқа діни ақпараттық нұсқаны көрсетіп жатады. Мысалға, егер де бұл бауырымыз тәкфириттік бір адамдарды бір күпірлікке айыптау, кәпір деген секілді сөздерді қолдану арқылы адасып жүрген болатын болса, оған қатысты біздің ислам ғұлама ғалымдары, біздің дәстүрлі діни ғұлама ғалымдар, сонау заманнан өткен сахабалардың заманында болған, жаңағы сахаб заманнан кейінгі сәләфі солихтың заманында болған ғұлама ғалымдардың сөздерін жалпы кітаптарынан көрсете арқылы біз олардың өз ойларынан, райларынан қайтарып жатқан жайымыз бар. Егер де дәл осы бауырларымыз Құранға қатысты, кейбір аяттарына қатысты радикалды бір көзқарасқа түсіп жатқан жайттар болатын болса, оларға бізде осы Нұрлы білім қоғамдық бірлестігінде 10 шақты муфассир, яғни тәпсір ғұлама ғалымдарының кітаптары жинақталған. Сол кітаптардың төңірегінде ол ғұлама ғалымдар не деді осындай аятқа байланысты? Олар не айтты? Қандай дәлел дәйектер келтірді? Олардың көзқарастары қайда болды дейтін секілді сұрақтарды қозғап көрсету арқылы біз бауырларымызды дәл осындай ағымдардан тағы да бір жаңағыдай басқа ақпараттар беру арқылы сақтап болатын жайттарымыз бар. Дәл сол секілді практикалық іс шараға байланысты кейбір проблематикалық мәселелер көтеріліп жатқан болатын болса, бізде тағы да фиқ бабына қатысты, яғни адамның іс қимылы діни жаңағыдай міндеттеріне қатысты іс әрекеттер, ол намаз болсын, ол оразаға байланысты сұрақтар, немесе жаңағы зекетке байланысты сұрақтарға байланысты біз бауырларымызға тағы да бір ақпараттарды беріп жатамыз. Терроризм бұл идеология емес, керісінше белгілі бір мақсат пен міндетке қол жеткізу үшін жасалатын нақты әрекеттер жиынтығының стратегиясы. Бұған мысал да аз емес. Мәселен, кейбір радикал террористік топтар өздерінің идеологиялық платформасын оп-оңай ауыстырып отырған,
тіпті бір террористік топ 25 жыл ішінде өзінің идеологиялық тұжырымдамасын радикалды түрде 5 мәрте ауыстырған. Келесі кейіпкеріміз Ағаділ Дәрменов достарының азғырумен Сирияға кетпек болған әрекет үшін 5 жыл жазасын өтеп шыққан. Енді өкінішпен өткен жылдардың орнын отбасына арнап, балаларын тәрбиелеп толтырғым келеді дейді. Менің сыныптасым болды. Сонымен сөйлесіп жүргенде ол айтты, масқап дұрыс емес. Сонан мен оқу керек. Тамбас болса масқап ұстанбаған деп. И мен ол кезде интернет деген болды. Имамда дұрыс емес, имамда апарып тастайды. Сосын интернеттен іздей бастадым да. Қарадым Сирияның уақыты басталды. Сол 2011 аяғы 2012 жылда сыныптастарым да кетті сол Сирияға. Солармен видео сөзбен сөйлесіп, ол кезде Skype қой. Алан жолында деп ойладым, арасында болды. Алан жолында соғысып атқан ба деп 2013-2014-те мен октябрьдің 28-ті ұстады. Семья бар ол кезде. Бітті балам бар, қызым. Бір жарым жаста болды. Әйеліме айттым, жүр, барайық сол жақ. Ол айтты, жоқ. Әділ, сен қателесесің, ол жер дұрыс емес. Қалай мұсылман жеріне, қалай бір мұсылмандар бір-бірімен шайқасады. Аллаға шүкір, қазір. Оны түсіндік, мысал, қате екенімізді. Екі әрбір бауырым айтамда, әр істі бірінші. Қорту керек та, ойлану керек. Ол туған жерінде ешнәрсеге ауыстырамайсың да оны. Бәрібір ол ыстық болып тұрады да туған жер. Дінді саясатқа айналдырудың зардабы қашанда ауыр. Олар ұлттық қауіпсіздікке тікелей қатер төндірумен бірге ондаған жүздеген тағдырдың күйреуі мен шаңырақтың шайқалуына себепкер. Біз түсірілімде жүріп, жалпы осы тақырыпты зерттеу барысында қаншама тағдыр тәлкегіне ұшыраған жандарды көрдік. Бір жыл бойы теріс ағым жетегіне кеткен жандармен сұхбаттастық, жағдайын түсіндік. Абу Ханифа емес, мешіт емес. Өйткені бізде Абу Ханифада мен біз қол қайырамыз ғой. Ас қайырғанда, иә, мысалы бата жасап, иә. Ол ренжитін. Мен кейін осы таяуда ғана алды күні ғана түсіндім имамнан оны. Ол ренжитін, ас қайырмаймын деп айтып отырып алатын. Мен түсінген жоқ, білмеймін неге екен. Қонат жасайды, істейді, кетеді. Андай как мал сияқты болдым ба енді. Негізі проституцияның халал түрі деп айтайыншы, иә. Өте жиіркенішті да. Бір-бірін әйелін алады. Ұнамай қала ма, талақ бере салады. Өте жақсы спектакль қояды. Хочу, чтобы қыздар ондай көрінген еркектің тряпкасы болмай, достойно жүру керек ше. Они такие с виду набожные, такие, можно сказать, они такие верующие со стороны. На самом деле они далеко не такие. Жена для них ничего не представляет, никакой ценности, ничего. Өз баласын бауырына басып, а мен төрт баламды шектетіп жүретін. Сосын жанағында телевизор деген мүлдем көрсетпейтін, то, что мультфильм көруге болмайды, харам деп, одан да балаларға намаз үйрет деп, туысқандармен араласпа деп запрет қойды. Діні мен ұлттық мүддені аталарымыз ешқашан бөліп қарамаған. Енді ол ұстанымды бүгін бөлудің ешбір қажеттілігі жоқ. Қорытындылай келсек, ұлттық рух пен ұлттық сананың кемелденуіне, ұлттық салт-дәстүріміз бен тілімізді, мәдениетімізді сақтауға, жаңғыртуға әр азамат өз үлесін қосуы маңызды. Сонда ғана қазақ халқының дәстүрлі діни танымы мен рухани мәдени болмысына шабуыл жасап отырған жат пиғылдыларға қарсы төтеп бере аламыз. Діни экстремизммен күресте ең маңызды қадам діни сауаттылық екенін, діни сауаттылық ұлттық тарих дәстүрмен қоса әлемде болып жатқан үрдістерден хабардар болудан құрылатын ұмытпағанымыз жөн. Өз отанын сүю, дәстүрін ұстану, тарихын қастерлеу қандай да бір жаудан қорғайтын рухани иммунитет.